Күн жылына басталғалы балалардың көп қабатты үйлердегі терезелерден құлау фактілер тіркелуде. Бұл туралы Бас Қазақстан облысы денсаулық сақтау басқармасының мамандары мәлімдеп дабыл қағуда. Ата-аналардың немқұрайлығы салдарынан мұндай жазатай оқиғалар көптеп кездесіп жатыр. Терезе алдына міні білместіктен торға сүйінген бүлдіршіндердің жарақат алуына кім жауапты? Бұл сұраққа біздің арна тілшілер жауап іздеген болатын. Өткен жылы облысымыз бойынша 7 кәмелет жасқа толмаған бүлдіршін көп қабатты үйден құлап, түрлі деңгейде жарақат алған. Баланың қауіпсіздігіне бейжай қарайтын ата-аналарының жауапсыздығынан кішкентай бүлдіршіндер зардап шегуде. Қатердің алдын алу үшін пластикалық терезелердегі торларды жақсылап бекіту немесе басқа құрылыс материалына айырбастау аса қажет. Бас ми жарақаты, аяқ қолдарының жарақаты тіркелді. Осы орайда біз ата-аналарға ескертетініміз ең алдымен өз балаларына сақ болсын, екіншіден мына терезені ашық қалдырмасын, сосын тор көздерді пайдаланғанда бір сақтықпен қараған жөн. Ресми мәліметтерге сүйенетін болсақ, көбіне кішкентай бүлдіршіндеріміз далаға алаңдап, осынау терезенің үстіне мініп, пластикалық терезелердегі торларға сүйенетін көрінеді. Нәтижесінде баланың салмағын көтер алмаған тор үзіліп, сәби сыртқа құлайды. Ата-аналардың салғырттығынан болатын осындай жазатайым оқиғалардың саны күн сайын артып барады. Терезелердің соңғы сән үлгілері қазіргі таңда балалар үшін аса қауіпті болып отыр. Айта кетейік, ағымдағы жылдың 4 айында пластикалық терезедегі москитті торлардың салдарынан 2 балғын түрлі жарақатпен ауруханаға жеткізілген. Ал жаз мезгіліндегі ыстық күндер алда екенін ескерсек, бұндай жазатайым оқиғалардың алдын алуға бүгіннен дайындалу қажет. Сондықтан да ата-аналардың мұқият болып, қауіпсіздік шараларын жіті қадағалау керектігін тағы бір мәрте ескертеміз. Саид Басар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.